Армыстар эфирде есіл ақпарат сермен бірге мен Жанбота Естайғызы. Өткен тәулікте облыста 29 адамнан коронавирус анықталды, 117 адамда ауру белгілері болса, 12 адамда ауру белгісі жоқ. Соның ішінде Тайынша ауданында 9, Айыртауда 8, Қызылжар ауданында 7 жағдай тіркелсе, қалған аудандарда 5-тен төмен. Ал облыс бойынша ең көп көрсеткіш Петропавл қаласына тиесілі, мұнда 67 адамнан COVID-19 анықталған. Жалпы індет басталғалы өңірімізде 35517 адам вирус жұқтырған. Коронавирустың таралуына байланысты облыс қызыл аймаққа көшті. Соңғы тәулікте елімізде ауру жұқтырғандардың саны 11,500-ға жетіп отыр. Қауіпті инфекцияның таралуын азайту мақсатында өңірде ревакцинациялау шаралары жүргізіліп жатыр. Әріптесім тарқатсын. Қайта вакцинациялау науқаны өткен жылдың қараша айында басталды. Алғашқылардың бірі болып, үшінші рет екпені полиция және медицина қызметкерлері алды. Өйткені олардың вирусты жұқтыру қаупі жоғары. Бүгінде мәдениет саласының қызметкерлері де ревакцинациядан өтіп жатыр. Біз көбінесе халықпен жұмыс істегесін, біз осындай бұрынғы қауіп, бұрынғы өзін қауіпті деңгейге қайтадан жұмысына, жүйелі жұмысқа қайтадан ұру үшін біз осы жұмыса осы екпенің қандай тиімділігі бар екенін өзімізде бәрімізде түсініп отырмыз нақты. Сондықтан да осы өзімізді, жақындарымызды, көрермендерімізді қауіптен сақтау бойынша осындай шараларды біз әрине қолдаймыз. Қазақстанда КВИ-дің омикрон штамын жұқтырғандар анықталды. Оны жұқтырудың қаупі 5 есе жоғары. Дәрігерлердің айтуы бойынша вирустан вакцина алу арқылы ғана қорғануға болады. Ревакцинация арқылы ағзамызда антиденелер пайда болады. Осылайша оның қауіпті дертке қарсы тұруы артады. Вакцинаның үшінші компонентін екпе алғаннан кейін жарты жылдан соң қоюға болады. Ревакцинацияға келген қала тұрғындарының ең алдымен дене қызуы, қан қысымы тексеріліп, жағдай қалыпты болса, екпе қойылады. Жақсы сезініп тұрмын, енді алып жатқан екпемнің атауы вирусел, ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол іздеп, сол басқа түскен індеттен аулақ болу үшін сақтанып жүрміз. Петропавлдағы емханаларда екпе пункттері жұмыс күндері таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін, ал демалыс күндері таңғы 9-дан кешкі 5-ге дейін жұмыс істейді. Алмагүл Тастанова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Ұлы Отан соғысы жылдары 92 мыңнан астам солтүстік қазақстандық әскерге шақыртылды. Ресми мәліметтерге сүйенсек, солардың 45 мыңнан астамы қайтып елге оралмады. Араларында хабар ошарсыз кеткендер де бар. Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан университетінің профессоры Анатолий Плешаковтың қолында Чехословакия жерінде жерленген солтүстік қазақстандық жауынгерлердің тізімі бар. Ғалым бұл құнды ақпаратпен бөлісуге дайын. Тілшіміз Әміре Ақбатайдың бейнематериалына назар аударайық. Ұлы Отан соғысындағы женіс батыр бабаларымыздың ерліктерінің нәтижесі. Бірақ жауынгерлердің көпшілігі ұрыс тауасында мерт болып хабарсыз кетті. Олардың кейбірінің жерленген жері іздеу отрядтарының тынымсыз жұмысы нәтижесінде анықталып жатыр. Жақында Петропавл тұрғынына Чехиядағы танысы өз елінде жерленген қазақстандық майдангерлердің тізімін беріп жіберген екен. Ал ол өз кезегінде құнды құжатты тарихшы ғалым солтүстік Қазақстан университетінің профессоры Анатолий Плешаковқа тапсырды. Это количество где-то 400-500 человек. Бұл жалпы Қазақстан бойынша шамамен 400-500 адам. Тек менің тізімдегілер ғана. Чехияда тағы да іздестіріліп жатыр. Бұл ол елде жерленгендердің тізімі және бізде олар хабар ошарсыз кеткен деп саналады. Немесе туыстары олардың қайтыс болғанын білді, бірақ қайда жерленгенінен бейхабар болды. Майдангерлердің тізімін облыстық газеттерде жариялау жоспарланған. Марина Магунованың фамилиясы тұрмыс құрғанға дейін Атькова болған екен. Оның туысы да соғыста опат болғандардың тізімінен табылды. Стало известно место захоронения. Тізімде Атьков деген адам бар. Ол маған алыс туыс болып шықты. Естеліктер арқылы бұл адамның біздің отбасымызға қатысы бар екендігі анықталды. Тегі Атьков еді. Табылған суреттеріне қарасам, інілеріме ұқсайды екен. Қай кезеңде болмасын, киелі Қызылжар өңірі батырларға бай болған. Сол себепті де жауынгерлердің жерленген жерін табу тек Ұлы Отан соғысы ардагерлерімен ғана шектеліп жатқан жоқ. Зерттеу жұмыстары кезінде жоңғар шапқыншылығы кезінде ел қорғаған Мықтыбай, Сүйіндік, Жанатай Жәңкейұлы сынды теріскейлік батырлардың жерленген жерлері табылды. Академик Жанбатыр Нұртайұлы қазақ тарихындағы бұл батырлардың есімі қазір оқталмаса, ертең ұмыт болады деген пікірде. Біздің солтүстік өңірдің шыққан батырлар көп. Қазір дәлелдеп жатырмыз. Архив арқылы көп нәрселерді аштық, көп хаттарды тауып алдық. Осыған байланысты біздің бүгінгі таңда мынау бізді қолдап, өзімізді қолдап
қолдайтын әкімшіліктен біз адамдар таба алмадық. Бізді қолдайтын. Неге десеңіз, сондай батырларды ашамыз, бірақ біреуді қолдамайды. Жай сөздермен шығарып салады. Генерал-майор Абжанов солардың рұқсатыменен біздің әскери балаларды апарып патриоттық жұмысты үлкен жасадық. Біз ондай жұмысты жасамасақ, келешек біздің әскери адамдар үйренетін нәрселері болмайды. Зерттеушілердің мұнымен тоқталып қалар ойлары жоқ. Алда ел үшін жанын пида еткен ерлердің өмір баяны жазылған кітап басып шығару мақсаты тұр. Әміре Ақбатай, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Қаңтардың 5-нен Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 7-ші сыныбына құжаттарды қабылдау жүріп жатыр. Ол үшін ата-аналар білім ордасының сайтына кіріп, өздеріне ыңғайлы уақытты өтінім толтыра алады. Қазір еліміздің түкпір-түкпірінде 21 Назарбаев зияткерлік мектебі жұмыс істеп жатыр. Мектептер жүйесі Кембридж, Оксфорд сынды әлемнің озық оқу орындарының тәжірибесін пайдаланады. Сондықтан халық арасында баласының осы білім ордасында оқығанын қалайтындар көп. Мен Мамлетеудан Покровка ауылына келіп тұрмын. Осы балам осы сабақта жақсы енді. Осы мектепте оқып жақсырақ білім алса деймін ары қарай. Успеваемость нашего мальчика хорошая. Біз қаладағы қазақ мектеп гимназиясында оқимыз. Ол білім ордасы да жақсы. Бірақ мұндағы оқыту форматы басқаша. Шетел тілдерін меңгеруге мүмкіндік көп. Онымен қоса өзге мемлекеттердегі жоғары оқу орындарында білім алуға болады. Назарбаев зияткерлік мектебіне қабылдау емтиханы сандық сипаттамалар, математика, қазақ, ағылшын және орыс тілдері бойынша жүргізіледі. Сондай-ақ биыл жаратылыстану пәні тестілеуге қосылып отыр. Бүгінгі таңда 6-шы сыныпта оқып жатқан оқушылар өз құжаттарын беріле алады. Және де Құдай қаласа сәуір айында осы мектепке түсу үшін тест тапсырылады. Осы өңірдегі барша оқушыларды, 6-шы сыныпта оқитын оқушыларды осы конкурсқа қатысуға шақырамыз. Себебі біздің мектепте біріншіден оқу тегін. Екіншіден тегін тамақтанады, және де мектеп және спорт формаласы тегін беріледі. Құжаттарды қабылдау ақпанның 21-іне дейін жалғасады, ал сәуірдің 13-14 аралығында емтихан өтеді. Жалпы білім ордасы ашылғалы 402 баланы ересек өмірге шығарды. Олардың ішінде 347 түлек отандық жоғары оқу орындарында, 56-сы шетелдік университеттерде білім алып жатыр. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Осы уақытқа келіп түскен жаңалықтар легі тамам. Аман сау болыңыздар.